Білесіздер ғой, жалпы әрбір финал біз күткендей бола бермейді. Минималды есеп тіркеліп, соңында пенальти тебісіп жатады. Алайда бұл жол емес. Себебі бұл финалда 3 голдың барлығы әдемі. Одан бөлек орнынан тұрғызып жіберетіндей сәттерде толы болды. Тіпті Гаррет Саутгейттің антифутболдың өзі ұйқысынан жартылай болсын оянып кетті ау. 17-ге кеше ғана толған жас бала Ямал да 30 жасар ардагер ойыншы секілді еркін ойын көрсете білді. Бір сөзбен айтқанда, финал атына лайықты матч. Бүгін осы керемет финалға шолу жасап, соңында не дұрыс болмай қалды, соған анализ жасап көрейік. Сіздермен бірге желі аяқтарына және оның жүргізушісі мен Беклан. Маған қолдау ретінде видеоға жай ғана лайк басып, арнама тіркеле кетіңіздер. Ол мен үшін өте маңызды. Екі команданың құрамынан назар аударайық. Ширек финалда қызыл қағаз алған Карвахаль негізгі құрамнан көрінді. Сосын аз-аздан ғана ойнап жүрген Люк Шоу бүгін негізгі құрамда. Ал басқа қатты өзгерістерді көріп тұрғанымыз жоқ. Матч басталды. Негізі ойлап едім, Англия қайтадан сол антифутболына жатып алып, ойынды мәнсіз пастар арқылы өлтіреді деп. Алайда Испанияға қарсы болған соң ба, әлде финал болған соң ба, сәл өзгешелеу ойнады. Бірақ испандықтар шабуылдың артына шабуылдарын көрсетіп қоймады. Негізі бірінші таймның аяғына дейін елең ететін сәттер аз болды. Тек 43-ші минутта Марата өзіне келген допты турлап алып саламын деген ниеті тек бұрышта мағана ұласты. Артынша Карвахаль да қателесіп, клубтық әріптесімен Беллингемге допты беріп қояды. Пас алған кейіннің соққысы нәтиже келмеді. Родри тосқауыл болған екен. Осы кезде допты бері тартып тепсе, қалай болар деп іштей ойлап едім. Алайда бері тартатын болса, Карвахаль алып қоюға дайын екен. Бірінші тайм бітуіне соңғы секундтар қалғанда Фоденде жартылай бір мүмкіндік болды. Бірақ соққысы нашарлау. Екінші тайм басталмай тұрып, қосалық құрамнан жаңа ойыншы шықты. Ол Мартин Субименди. Кімнің орнына? Аяғасы жарақат алған Родридің қашан жарақат алып үлгерді. Жаңа кейінге тосқауыл болған кезде ме, әлде басқа кезде ме белгісіз. 47-ші минутта Руис Карвахальға, ол болса допты сипап жіберіп, Ямалға өткізіп жібереді. Жас бала 5 жас үлкен ағасы Нико Уильямске пас береді. Соққа және гол. Матч есебі ашылды. Шабуыл өте әдемі орындалып отыр. Қандай қателік орын алды? Негізі Уильямс сол Уокердің адамы деп айтатын болсақ, Ольмоше. Ольмоны дәл қазір Уокер жауып тұр ғой. Уокер арғы жаққа кетейін десе, бергі жағы ашық қалады. Әрине, Ольмоны бұл кезде басқалары мықтылап ұстау керек еді. Алайда шабуыл тым жылдан болып кеткен соң, ешкім еш нәрсеге үлгермей қалды. Марата мен Ольмада жай жүгіріп өтіп, өздерімен бірге қорғаушыларды әкете салды. Расымен де Карвахальдың тоқтатпай берген пасы ағылшындықтарды аң-таң етті. Араға 2 минут өткен соң арттан әуелетіп келген пасты Марата бірден Карвахальға тастады. Ол Ольмаға, Ольма болса Уильямске, пас қайта Ольмада. Есепті 2-ге дейін өсіретін сәтте 10-ші номерлі жартылай қорғаушы қисық теуіп шабуылды жоққа шығарды. Әйтпесе сұмдық пастармен әдемі қарымта шабуыл өрнектелген еді ғой. 55-ші минутта Ямал Маратаға қиып пас шығарды. Алайда Марата Фернандо Торрес емес, мұндай сәттің бәрін парашют етіп гол ете беретін. Мына сәтке назар аударыңыздаршы. 64-ші минутта Беллингем пасты ерекше қабылдап алып, 2 испандықты соғыстырып жіберді. Алайда соққысы қисық. Гол болғанда халықтың аузында біраз жүрер еді. Бірнеше минуттан соң Ямалда керемет сәт. Пикфорд орнында. Жас балаға мүмкіндік бермеді. 60-ші минутта Кейннің орнына алаңға шыққан Уоткинс аяғасы келген сәтті дұрыс байлана алмады. Енді мені білгіштеніп алды демеңіздер, бірақ дәл осы кезде соқыр тебіспен тебе салмай, бергі жаққа тартып әкеткенде гол болу пайызы жоғарылайтын еді ғой. Бірақ Уоткинста артық уақыт жоқ, тебу керек тек. 72-ші минутта бірден 2 сәт орын алды. Беллингем қателесіп, қауіпті қарымта шабуылға ерік беріп қояды. Алайда алаңға жаңа ғана шыққан Ойярзабаль өте әлсіз соққы жасап, керісінше қарымта шабуылды қарсыластарына сыйлап жібереді. Ағылшындықтар бар күшін алға салып, Пальмер жылдамдық алған Сакаға тастайды. Ол ортада тұрған Беллингемді көріп, нар тәуекелетіп пас шығарады. Ыңғайсыз келгеніне қарамастан, Джуд арттағы әріптесі жаңағы шабуылды бастап берген Пальмерге бергені бильярд голды көрімізге куә еткізді. Өте әдемі гол. Ғажап гол. Пальмердің шыққанына осы 2 минуттай ғана уақыт өткен. Шыға салып, гол салып,
өзін дәлелдеп жатыр. Испандықтарды қандай қателік дейін десек, сұмдық тебілген голға ешқандай вакцина жоқ сынды. Мінсіз шабуыл. 82-ші минутта дәл сол Палмер шабуылды бастаймын деп допты беріп қояды. Испандықтарға мұндай сәт ауадай қажет. Бірнеше комбинациядан кейін доп Ямалға жетеді. Бірақ Ямал бала өте нашар соққы жасап, Испания жанкерлерінің көңілін бір түсіреді. Кез келген жерге тепсе гол болуы мүмкін деген жерден бұл футболшы дәл ортаға тебеді ғой. Тәжірибенің аздығы деген осы мағайын. 4 минуттан соң Испания тағы да шабылды. Сол қапталға келген допты Кукурелля сытылып шығып бара жатқан Ойарзабельге береді. Есеп 2-1. Жаңаға жай соққысынан туған қарымта шабуылмен ұласып өздерінен гол болған сәтті осы голымен жоққа шығарып отыр. Гол қалай болды өзі? Қандай қателік орын алды? Жалпы екі қорғаушы бір адамды қалай жабарын білмей қалғаннан кейін осында яттылау гол кіріп отыр. Финалда болатындай қателік емес еді мынау. Ал Уокердің мұнда не істеп жүргені түсініксіз. Негізі Кукурелляның пас беруіне ешкім кедергі болған жоқ. 88-ші минутта Беллингем Уоткинске тамаша пас шығарды. Бірақ ол қағып ала алмаса да, қуанышына орай доп бұрыштамаға кетеді. Міне осы бұрыштама Англия тағдырын өзгертуге аз ғана қалды. Себебі бірінші Деклан Райстың соққысын қақпашы қайтарады. Кері қайтқан допты Марк Гехи баспен ашық қақпаға салам деп ойлайды. Алайда оны енді Ольмо қайтарады. Үшінші соққы тым биік. Сұмдық па ағайын? Сұмдық. Негізі Гехи осы кезде баспен соққысын қай жаққа болсын бағыттаса гол еді. Бірақ ол бағана Ямал сияқты қақ ортаға, яғни Ольмо тұрған жерге ұрды. Одан кейінгі минуттарда ауызашарлық ештеңе болмады. Есеп 2-1. Статистика бойынша да Испания Англиядан 2 не 3 есе басым тұр екен. Сонымен не болды? Неге Англия нашар ойнады? Әдеттегідей. Негізі ойынның бірінші таймын тағы да көріп шықсаңыздар, екі жақта да аса қауіпті сәттер орын алмады. Себебі екі жақтың бапкерлері сақ тактика қойған. Допты баяу ұстайды, артық қимыл жасамайды. Прессингте ондай сұмдық бола қоймады. Алайда екінші таймда, яғни Родридің жарақатынан кейін ойын түсініксіз өрнекке сызылып шыға келді. Бәріміз білеміз ғой, кезінде Испанияның миы Бускетс еді. Қазір Родри. Жалпы Манчестер Ситиде Кевин Де Брюйне ойынды жүргізеді дегенімен де қорғаныстан допты шабуылға ұйымдасқан түрде алып келетін осы Родри. Бельгиядағы Кевин ол Ситидегі Кевин емес. Әрине Бельгияда да жақсы ойнап жүр, бірақ әріптесі Родримен болғандағы ойыны мүлде басқа. Сонымен Родриді жабуға тактика құрып қойған ағылшындықтар ол кеткен соң ыбырси бастады. Ал оның орнына шыққан Мартин Субименди Родри секілді деңгей көрсетпесе де айтарлықтай кем ойнады дей алмаймыз. Одан бөлек Руизе Мартиннің қасына келіп жайғасып алған. Сонда пастар беру қызметінде осы Руиз алып отыр. Сонымен Родридің толық позициясы осылай екіге бөлініп, универсалды жаңа позиция құрыла кетті. Англия енді кімді жабарын білмей, тактикасы бірінші таймға қарағанда өзгере түсті. Жалпы Испанияға сол жарақаттардың өзі пайдасын берген сияқты. Педридің Ольмаға, Родридің Субименdiге. Қызық. Жарайды. Тактикасымен Испания ойынын өзгертіп, түрлі жолдармен шабуылдап жатса да, Англия құрамында Люксембург, Румыния, Қытай чемпионатына өнер көрсететін ойыншылар емес қой. Мұнда АПЛ-дың үздік ойыншысы Фоден бар. Сол үздікке номинант болған Деклан Райс, үздік жас ойыншы атанған Палмер, Ла Лигада үздік болған Беллингем, бүкіл лигалардан озып бомбардир болған Кейн де бар. Бірақ ойыны қорқақ ойын. Ситидегі Фоден мен мына жердегі Фоден екеуі екі түрлі. Ол 7 ойын ішінде дым істеген жоқ. Дым істей алмады да, тіпті 8-те келген жоқ секілді. Сити сапында доп алса алға бет алып, алдап креативке толық қимылдар жасап жүретін еді. Қазір алдынан 10 метр жерден қарсасы шықса, жанына пас береді. Жалғыз Палмер ғана бапкердің айтқанын тыңдамаған секілді. Алаңға шыққан сәттер ерекше жайттар жасағысы келіп, нәтиже келіп жатты. Бәлкім сол үшінде қосал құрамнан шықпай жүрген шығар. Бір қызық айтайын. Испания бірінші голын салған соң сұмдық оталды. Шабуыл. Палмерде шыға салып барлық өнерін көрсетіп гол салды. Сосын не болды? Сосын Англия қайтадан жылдамдығын 40-тан асырмайын деп өз қалпына келе салды. Нәтижесінде екінші голды салдырып алды. Тағы да оталып жатыр еді, уақыт жетпеді. Негізі осы оталғаны бойынша бастан аяқ ойнаса, Испанияны ойсырата болмаса да жеңіл ұтар еді. Ойыншыларға еркіндік жетіспеді ғой. Сакаға алдағанша алда деп, Палмерге тепкенше теп айту керек педі? Әйтпесе өз алаң жақтарында тұрып қарсылас қақпашы Симонды көре салып,
прессингтен қорқып қастарындағы әріптестеріне пас береді. Ұят емес пе? Саканың өзі мұндай сақ ойыннан кейін әр финал сайын таяқ жеп қалуда. Англия негізі ойыншыларға емес, бапкерлерге жармады ғой. Кезінде Бекхэм, Джерард, Сколс, Лэмпард, Оуэн, Фердинанд және тағы да басқа неше түрлі жұлдыздар болса да ешқандай нәтижеге жете алмады. Айта бересің, тәмамдайық. Испания лайықты жеңді. Екі емес есептерін сол 6-ға дейін жеткізсе де таң қалмас едік. Бүкіл турнир бойы өткен жолдарда екі жақтікі екі түрлі. Испания өңкей мықтылармен сынасса, Англия үйтіп-бүйтіп сүйреленіп әрең дегенде финалға келді. Кейде ойлап қоясың, Англия жеңсе футбол әділдігі бойынша әділ болар ма еді деп. Жақсы. Сіздермен бірге желаяқтар насы. Аман болыңыздар.